сәлеметсіздер ме балалар бүгінгі жаңа тақырыбымыз диаграмма яғни тестте диаграммаға байланысты келетін есептерді талдаймыз байқасаңдар алдында біз кестемен берлетін есептерді шығардық одан кейін график түрінде берілетін есептерді шығардық енді бүгін диаграмма түрінде берлетін есептер олардың барлығы өзара тұсқан есептер барлығы бір біріне ұқсас қараңыздар ол есептердің барлығында бірдей тәсілмен шығарамыз тек қана олардың берілу тәсілі әртүрлі болып тұр біреуінде сол ақпарат сол мәлімет кестемен тұрса біреуінде сол дәл сол мәліметтер диаграмма түрінде тұрады мысалы есептерді қарастырайық бірінші есепте айтады диаграммада арман кәсіпорнының әр жылда шығарылған өнім мөлшері көрсетілген Қараңызда диаграммаға бұл жерде мынау не 2013 жылы шығарған өнім саны мына екі мың он төртте екі мың қанша өнім шығарғаны тұр 2017 жылы кәсіп орын соңғы 4 жылда шығарылған өнімнің арифметикалық ортасына тең болатындай өнім шығарғаны белгілі болса яғни қараңыздар осы 4 жылда шығарған өнімінің арифметикалық ортасын табатын болсақ 2017 жылы дейді дәл сонша өнім шығарады дейді енді 2017 жыл қанша өнім шығарғанын табыңыз не стейміз? біз мына төрт жылдағы шығарған өнімінің арифметикалық ортасын табамыз бірінші жылы 500 жүз мың бес жүз мың мен мыңын жазбай кете берейін былай мың мы ма деп. так келесі 2014 мың он төртінші жылы төрт мың сосын 2015 мың он бесте екі жүз мың екі мың он мың Соң барлығын төртке бөлеміз, е, өткен 4 жыл. Так, тең. Қосатын болсақ, 500, 400, 900 200 қосам 1100, тағы 100 қосам 1200-е бөлем 4-ке. 1200 4-ке бөлсем 300. Мына жерде м бар, 1000-е. Демек арифметика ортасы 300000. 2017 жылы демек ол кәсіп 300 300000 өнім шығарады. А жауабы келесі диаграммада аптаның әр күнінде ауа райы сайтына кіретін қолданушылар саны көрсетілген қараймыз дүйсенбі күні 680 жүз қолданушы кірген е, ол сайтқа сейсенбі күні 620 жүз кірген сәрсенбі күні 780 жүз қолданушы кірген енді сұрақ осы диаграмма бойынша бір аптадағы қолданушылар санының модасын анықтаңыз мода деген не еді ең көп кездесетін сан иә осы қатарда осы сандардың ішінде қай сан көп кездесіп тұр мысалы бес жүз деген бір ақ рет тұр басқа бес жүз жоқ ол мода бола алмайды деген сөз мода бұл жерде қараңыздар 680 жүз сексен болады ол міне біреу екеу екі рет кездесіп тұр қалған сандардың барлығы бір ақ кездесіп тұр иә сонда модасы 680 жүз ол д жауабы келесі есепте диаграммада математика пәнінен номер 1, 2 және үшінші байқау сынақтарындағы оқушылардың жинаған ұпай сандары көрсетілген қараңыздар мына көкпен боялған ол номер 1-ші сынақтағы жинаған ұпайлары әрбір оқушының ал қызылмен болып тұрғандар олар 2-ші сынақтағы жинаған ұпайлары әрбір оқушы қанша жинағаны көрініп тұр үшінші жасылмен тұрған ол үшінші сынақтағы жинаған ұпайлары енді бізге айтады номері бірінші байқау сынағындағы арманның ұпайы мен. номері үшінші байқау сынағындағы айымның ұпай сандарының қосындысынан нені қосамыз демек қараңыздар номері бірінші байқау сынағындағы арманның ұпайы қайсы ол міне арман номері бірінші деген ол көк иә көк пен ол міне арманның ұпайы қанша болып тұр он ұпай иә онға демек қосамыз нені номері үшінші байқау сынағындағы айымның ұпайын айым міні үшінші деген ол жасыл айымда жасыл болып тұрған қанша ұпай ол он бес иә он ұпай жинаған сол екеуінің қосындысына дейді қосындысынан номер екінші байқау сынағындағы жанаттың ұпайын шегергенде жанатты табайық міні жанат номер екінші байқау сынағы ол қызыл қанша балл 15 бес балл иә соны мына екеуінен шегергенде дейді шегерген деген азайтқанда деген сөз шыққан ұпай санын табыңыз қанша болады онға он бесті қосамыз жиырма бес одан 15 бесті алсақ он демек жауабы он болады а жауабы келесі есепте математика пәнінен номері бір номері екі және номері үшінші байқау сынақтарындағы оқушылардың жинаған ұпай сандары диаграммада сәйкесінше көрсетілген байқадыңыздар ма дәл жаңағы сияқты ғой оқушылардың аттары да и үш рет байқау сынағын тапсырған енді айтады номері бірінші байқау сынағындағы оқушылардың жинаған жалпы ұпай санын табыңыз номері бір деген ол көкпен белгіленген жалпы барлығы қанша ұпай жинады соны табу үшін мен қараймын айжан бірінші сынақта 25 алған арман бірінші сынақта он алған он ұпай жанат бес ұпай алған айым қанша ұпай отыз ұпай алған жанар жиырма ұпай алған сонда мен осы бірінші байқаусынағы яғни көкпен белгіленгендердің барлығыны не істеймін ұпайларын қосып шығам. жиырма бес қосу он қосу бес қосу отыз қосу жиырма тең қанша болады отыз бен жиырманы қоссам елу жиырма беске бесті қоссам отыз сексен болды мынамен тоқсан иә сонда барлығын қосқанда тоқсан шығып тұр ол е жауабы қала тұрғындарының әкімшілікке келіп түскен өтініштердің соңғы төрт күндегі сандары берілген яғни әкімшілікке өтініштер келіп түседі иә солардың міне төрт күндегі мәлімет көрсетілген міне бірінші қанша жүз өтініш келіп түскен екінші күні жүз өтініш келген әкімге үшінші күні алпыс өтініш төртінші күні сексен өтініш келген енді айтады алғашқы екі күнде келіп түскен өтініштер саны алғашқы екі күн деген мына екі күн осы екі күнде келіп түскен өтініштер саны соңғы екі күндегі келіп түскен өтініштер санынан қанша артық екендігін табыңыз дейді соңғы екі күн деген мынау үшінші төртінші күн сонда алғашқы екі күгінді қосайықшы 120 мен жүзді 220 ал соңғы екі күгінді қоссақ алпыспен 80-ді 140 сонда мына 140 мынау 220 мынауымыз қаншаға артық болып тұр 220 140-тан оны табу үшін алпы тастай салайық 220-дан 140-ты сонда болады 80 80-ге артық екен жауабы б келес есепте Диаграммада 95 гектар жерге егілген дәнді дақылдардың сандық мәндері көрсетілген. Осы сандардың өзгер сауқымын табыңыз. Яғни бидай 30, yeah? Жүгері 18, тары 12, арпа 15, сұлы 20. Өзгер сауқымын табу үшін мен ең үлкен шамадан, ол мен ең үлкен 30 болып тұр. Аламын ең аз шаманы. Ең аз ол 12. Сонда он сегіз ұпай екен өзгеріс ауқымы а болады келесі есеп диаграммада алты баланың терген алмаларының саны көрсетілген балалар алмаларын қосып сонан соң теңдей бөліп алған қалай түсінеміз оны қараңыздар мысалы ғалым жиырма сегіз алма жинады елдос отыз екі алма жинады мыналар яғни алманың саны қай бала қанша алма жинағаны енді қараңыздар мысалы барлығы бөлек бір пакетке немесе әрқайсысы бір кішкентай шелекке жинаған болса сосын барлығы әкелді да қосты бір жерге әкеп төкті алмаларын сосын айтты барлығы теңдей бөлісіп алайық деп сонда қараңыздар әр баланың қанша алмадан алғанын табыңыз не істейміз барлығын алмаларын қосайық терген алмаларды яғни мынаның барлығын қоса салайық Сосын не істейміз? Қаншаға бөлеміз? Арифметикалық ортасын табу үшін 6-ға бөлеміз. 6 балал қой бізде. Қосайық сонда. 28, қосу 32, қосу 23, қосу 22, қосу 21, қосу 24. Қостық жүзелу, оны 6-ға бөлсек, 25. Демек, олар бәрліғы 25-25 алмадан бөлісіп алған. Келес есепте, математика пәнінен қалалық олимпиаданың бірінші кезеңінен оқушылардың алған ұпайлары төмендегі диаграммада көрсетілген демек олимпиада болды иә мысалы жанель олимпиададан осынша ұпай жинады ерсұлтан осынша ұпай жинады яғни мынау балалар әрбір есепке берілетін ұпай иә мысалы олимпиадада қиын есептерге көбірек ұпай беріледі оңай есептерге азырақ ұпай беріледі сонда мысалы жанельдің осы олимпиададан жинаған ұпайын қалай табамыз мына 5, 4, 6, 6 осы ұпайларын қосамыз сонда жиырма ә, бір болады иә нерсұлтандыкінде солай қосамыз мына барлығын қосқан кезде қанша жиырма болады енді бізге нені сұрап тұр 17 жеті ұпайдан төмен ұпай алған оқушылар олимпиаданың келесі кезеңіне өтпейді яғни 17-ден аз алып қалса олар өте алмайды екінші деңгейге олимпиаданың ә, ә, келесі кезеңіне неше оқушы өте алатынын анықтаңыз дейді қанша оқушы өте алады яғни 17. немесе 17-ден көп ұпай жинаған оқушыларды табу керек біз. он жетіден аз болып қалғандар бізге керек емес иә әділеттің ұпайларын табайық қосамыз 17. жеті кім асқардың ұпайларын табамыз 8, 8, 16. әділханның ұпайларын табатын болсақ 18. сонда қараңыздар он жетіден аз алып қалған асқар ол өте алған жоқ екінші кезеңге қалған оқушылар өтті әділет өтті он жеті ұпаймен иә әрең әрең дегенде өтті әділхан он сегіз ұпаймен өтті он жетіден аз алып қалған асқар өте алмай қалды бізден өте алғандарды сұрап тұр ғой демек төрт оқушы өте алады екінші деңгейге келесі есеп диаграммада әр елде өткізілген жазғы және қысқы олимпиадалардың саны көрсетілген қараймыз диаграммаға мысалы ақш мынау no. көкпен берілген балалар жазғы қызылмен берілген қысқы жазда да төртеу қыста да төртеу е, олимпиадалар саны жапонияда жазда бір олимпиада болған қыста екі олимпиада болған мынаның барлығы солай әрбір елдегі жазғы қысқы олимпиадалардың саны ал мында ұлыбританияда жазда үшеу болғанда қыста вообще болмаған олимпиада иә енді бізге нені тап дейді барлық өткізілген қысқы олимпиадалар санының барлық өткізілген жазғы олимпиадалар санына қатынасын табыңыз қатынасты біз мына бөлу дегенні бөлу түрінде жазуға болады немесе бөлшек түрінде жазуға болады бізде жауаптары бөлшек түрінде берілген мен бөлшекпен жазайын яғни қысқының жазғыға қатынасын сұрап тұр мен қысқыны есептеп тауып алайын Қысқа олимпиадалар қанша барлығы міне мында төртеу мында екеу біреу екеу үшеу осыларды қосамын жеті он екі иә он енді астына жазғылардың барлығын қосып жазғы олимпиадалардың санын жазамын мында төртеу мында біреу қосып отырам бес болды мынаны қоссам жеті мынаны қоссам он мынамен он екі мынамен он бес мынамен он енді осы 16 мен он екі екеуі де қысқарады иә төртке қысқарады он алтыны төртке қысқартсам төрт қалады он екіні төртке қысқартсам үш қалады сонда төрттен үш деген жауап а варианты келесі есеп ертай банкке барып депозитке үш алпыс теңге ақша салды міне ол үш жүз салған сосын төмендегі диаграммада оның ақша салғаннан кейінгі алғашқы үш айдағы ақшасының қаншалықты өскені көрсетілген қараңыздар бірінші айда оның ақшасы 363 болды иә екінші айда оның ақшасы қанша болған 366 болған үшінші айда оның ақшасы үш мың болған не байқадық әр айда қаншаға өсіп отыр үш мыңға өсіп отыр иә мында үш мың қосты мында үш мың қосты мында да үш мың қосты сонда келесі айда да үш мың қосылып кете береді деген сөз сұрақ оның ақшасы 6 айдан кейін қанша болатынын табыңыз үшінші айға дейін берілген төртінші айды табайық бесінші айды табайық и алтыншы айды табайық бізден осы алтыншы айды сұрап тұр төртінші айда қанша болады сонда үш жүз мына үш жүз алпыс тоғыз мыңға үш мыңды қоссам үш жүз жетпіс екі келесі айда тағы да үш мың қосамын үш келесі айда тағы да үш мың қосамн ол менде үш жүз деген б жауабында тұр келесі есеп таблицада айналайын сүт фабрикасының бес күндегі сүт өндіру көлемі көрсетілген литр есебімен қараймыз мысалы дүйсенбі 30 литр сүт өндірген сесембі 20 литр жұма күні 15 литр иә осы уақыт аралығында өндірілген сүт мөлшерінің өзгер сауқымын табыңыз мен жақшаға модасын деп қойдым неге осы есеп дәл осы есеп кейде модасын табыңыз деп келеді кейде өзгер сауқымын табыңыз деп келеді екеуін де табайық бізде өзгер сауқымын сұрап бірінші сонда мен ең үлкен шама ол, 30 литр боп тұр бұл жерде ең көп өндірген күн ең аз өндіргені 15 литр боп тұр 30-дан 15 литрді алсам 15 литр менде не өзгер салқымы а жауабы болады егер модасын табыңыз деп келсе қарайымыз. осы қатарда мәні 30 20 25 20 15 қайсан көбірек кездескен 20 екі рет кездесіп тұр модасы 20 деп берілгейміз ол кезде келесі есепте бақшада гүлдердің алуан түрлері өсіп тұр диаграммадағы мәліметтер бойынша кестедегі а және б бағандарының мәндерін салыстырыңыз біз ә, диаграммамен танысып алайық ақ гүлдер қанша 25. қызыл гүлдер 15. сары 18. көк он екі енді кестеде не дейді а бағанында ақ және сары гүлдердің қосындысы ақ және сары гүлдерді қосайық ақ менде жиырма қосу сары Менде 18. Осы екен қосайық, қанша болады? 43 болады. Енді бұл бағанда қызыл, сары және көк гүлдердің қосындысы. Қызыл 15, сары 18, көк 12. Сонда қосатын болсам 45 болады. Сонда қай жауабы дұрыс болады? А қосу Б 22 деді. Қате, менде А бағанда 43 шығып тұр, Б бағанда 45 шығып тұр. А тең Б алу 5 дейді. 45-тен 5-ті алсақ 43 шықпайды ғой. Сонда бұл вариантты кемейді. А үлкен Б-дан дейді. Бұл да қате 43, үлкен ба 45-тен? Қате, е, ә, үлкен емес. Б тең 2А дейді. Мынау 2-сі көбейтетін болсақ қазір ә, 43-ті. Б шықпайды бәрі бір. Яғни 43-ті 2 86 болады ғой. Бұл мыс бізде 45. Бұл 2 тең болмай қалады сонда б тең а қосу екі осы дұрыс жауап тексерейік б мыз бізде 45, бес мыз қырық қосу екі орындалып тұр иә екі жағында да 45 бес шығады сонда жауабы е болады екен төмендегі графикте бір сыныптың математика пәнінен емтихан нәтижелері ұпаймен көрсетілген болса бұл ұпайлардың арифметикалық ортасын табыңыз қараңыздар бұл жерде оқушылар саны берілген мында 5 оқушы яғни қанша ұпай алпыс ұпай жинаған сегіз оқушы қырық ұпай жинаған жеті оқушы сексен ұпай жинаған мен балалар не істеу керекпін олардың арифметикалық ортасын табу үшін мен әдетте барлығының ұпайларын қосып оқушының санына бөлетін едім ғой енді қараңыздар бес оқушы алпыс ұпайдан жинаса мен алпыс қосу алпыс қосу алпыс деп бес рет жазып отырсам не істеймін уақытымның бәрі кетеді иә оны мен қалай жазамын 5 оқушы көбейту 60. Яғни осының ішінде 5 оқушының да ұпайы қамтылып тұр. 8 оқушы 40-тан жинады. 7 оқушы 80-нен жинады. 3 оқушы қанша 20 ұпай жинады. 2 оқушы 90 ұпай жинаған. Но 90. Енді осы кезде мен естем, бәріліқ ұпайларын саны тау боламы қазір. Мынау менде 300 болады. Мынау 320. Мынау 560 мынау алпыс мынау жүз сексен енді осы ұпайлардың барлығын қосып оқушының санына бөлу керекпін так қосайық үш жүз қосу үш жүз жиырма қосу бес жүз алпыс қосу алпыс қосу жүз сексен сосын оқушының санын табамын қанша оқушы менде жиырма бес оқушы екен жиырма беске бөлу керекпін мынаның бәрін қоссақ қанша болады так 1420 болады екен оны 25-ке бөлетін болсам 56 бүтін 56 бүтін деген д жауабында олардың орташа ұпайы 56 бүтін екен келес есепте диаграммада саясқа қатысқан алты оқушының жинаған ұпайлары көрсетілген қараймыз айжан 45 ұпай жинаған аружан алпыс ұпай жинаған е бейбарыс аружаннан қанша ұпай кем жинаған анықта бейбарыс міні қырық ұпай жинады ал аружан міні алпыс ұпай жинады сонда бейбарыс аружаннан қаншаға кем алпыстан қырықты алптастаймыз ғой жиырма жиырма ұпай кем жинап тұр е бейбарыс с жауабы сегізінші сынып оқушыларының математика пәні бойынша әр тоқсандағы қорытынды бағаларының диаграммасы келтірілген берілген мәліметтерге сүйеніп қай тоқсандағы үштік бағамен аяқтаған оқушылар саны бірдей болғанын табыңыз не істейміз қараңыздар үштік баға деген ол көк көктер міні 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 иә әр тоқсандағы бізге айтады үштік бағамен аяқтаған оқушылар саны бірдей болғанын табыңыз дейді қай тоқсанда мысалы бірінші тоқсанда сегіз екінші тоқсанда сегіз демек осы бірінші және екінші тоқсанда иә бірдей болып тұр үштік баға алған оқушылардың саны мында алтау мында жетеу олар бірдей емес сонда бір және екі б болады сол екі тоқсанда үш үшке сол ә, қай пәннен математика пәні бойынша үш алған оқушылардың саны бірдей болып тұр келесі төмендегі суретте апта күндерінде дүкенде сатылған қазақстан шкаладының сатылу графигі көрсетілген сатылған шоколадтардың арифметикалық ортасын табыңыз табайық дүйсенбі күні екі шоколад сатылған мен барлық шоколадтардың санын қосып оның қаншаға бөлем қанша 5 күн мұнда 5 бес күн беске бөлем қазір сейсенбі күні бес шоколад сатылған яғни мен мынаған қарап міне қара ол ә, сатылған шоколадтың саны иә қаншаға дейін барып тұр 500ге дейін сол үшін мен 500 деп алып тұрмын сәрсенбі күні төрт жүз бейсенбі күні 100 және жұма күні 300 шоколад сатылған. Осын бәрін қосатын болсам, қанша болады? 1500. Оны 5-ке бөлсем, арифметикалық ортасы 300. 300 шоколад сатылады орташа есеппен. Келесі есеп. 5-ші сыныптағы бірнеше оқушының бойларын өлшеді диаграмма бойынша қанша оқушының бойы өлшенгенін табыңыз мынау бойы дейді мынау 132 мысалы ол 4 оқушыда иә 4 оқушының бойы 132 болып тұр мынау оқушының саны берілген мына ә, тігінен сонда 135 ә, бойы жүз болатын он оқушы бар бойы 141 болатын екі оқушы бар бойы 143 болатын 6 оқушы бар бізден оқушының ә, қанша оқушының бойы өлшенді деп тұр оқушының саны керек нан бәрін демек қосамыз төрт қосу он он төрт екіні қосам он алты алтыны қосам жиырма екі с жауабы болады ауыл шаруашылығында агроном әр гектардан орташа алынған бидай өнімін алты жыл қадағалап төменде көрсетілген диаграмманы құрды міні алты жыл қадағалаған ол бірінші жылы мысалы жиырма жеті дейді енді айтады осы диаграмманы пайдаланып ал жыл ішінде өндірілген бидайдың орташа өнімін және олардың медианасын табыңыз екі нәрсені табу керекпіз орташа өнімін арифметикалық ортасын яғни табу үшін не істеймін қосып қаншаға бөлем, алтыға бөлем. қанша болады қосайық 50 қосу 26 қосу 21 қосу 29 қосу 18. Барлығын қостым 144 болды. 16-ға бөлсем 24 болады. Демек арифметикалық орташа 24 болып тұр. Ол мында бар. Және мында бар. Қалған варианттар қате, е? Енді медианасын табу керек. Сол кезде мен мына екінші тұрған мәлімет қайсы адама, едема, қайсына дұрсы екенін білем медиананы табу үшін не істейтін едім барлығын кішісінен үлкеніне қарай жазып шығам. ең кішісі он сегіз одан үлкені жиырма бір одан үлкені жиырма үш сосын жиырма алты жиырма жеті жиырма тоғыз қанша сан алты сан медианасы деген дәл ортада тұрған сан иә бұл жерде дәл ортада мына екі сан тұр сол жиырма пен жиырма алтыны қосып екіге бөлу керекпін қоссам қырық тоғыз оны екіге бөлсем жиырма төрт бүтін оннан бес ол мына е жауабы екен дұрысы келесі есепте предпоследний есебіміз төмендегі диаграммада қайрат самат серік жандос және әсеттің бойларының ұзындығы метр есебімен көрсетілген қараймыз қайрат бойы бірде сексен бес екен иә самат бірде алпыс бес жақсы диаграмма түсінікті енді нені не сұрап тұр берілген мәліметтерді пайдалана отырып олардың бойларының арифметикалық ортасын анықтаңыз серік қанша барлығын табай онда бір бүтін жетпіс бес арифметикалық ортаны табу үшін барлығы керек бізге бір бүтін оннан жеті әсет бір бүтін оннан алты енді осының барлығын қосам барлығының бойларын қосып қаншаға бөлемін мен қанша бала бес бала иә беске бөлу керекпін қосайық бір бүтін сексен бес қосу бір бүтін алпыс қосу бір бүтін жетпіс бес бір бүтін оннан жеті бір бүтін оннан алты сегіз бүтін елу бес болды оны бөлемін беске бір бүтін жүзден жетпіс бір бір бүтін жүзден деген ол а жауабы келесі есебіміз соңғы есеп оқушының төрт пән бойынша жинаған жалпы ұпайын және орта ұпайын есептеңіз жалпы ұпай деген барлық ұпайларын қосқанда шығатын сан ал орта ұпай деген арифметикалық ортасы иә сон бәрін қосып оның санына бөлеміз төрт пән ба бө, төртке бөлеміз табайық қазақ тілінен 18 ұпай математикадан 12 тарих 14 химия 10 қосатын болсам елу төрт ол жалпы ұпай жалп 54 төрт деген мінде д бар, бар е бар иә қалған варианттар керек жоқ енді орта ұпайын табу үшін сол елі төртті бөлу керекпін төртке төрт пән ғой өткені бізде елу төртті бөлсем төртке болады 13 үш оннан бес ол на е жауабында тұр